суды біз кипятильникпен тефаль бочкада чайникпен ысытамыз. Коррозия болады, құрттайды, тот басады, темірді. Менің қызым постоянно диарет. Өзім жасқызым ауырады. Өйткені ішкен кезде бізде темір қышқыл болады бұдашы. Ыдыстың жуған шайған суына осыларды су қарам. Үстің бұлғама, балшықыма, кір жуған оңай емес, су тасыған оңай емес. Ол енді ол қызыл сызық 35-ке дейін ол білмеймін, 10 жыл отырамыз ба сонда осылай. Апалы сіңілі Жанна мен Әтіркүл Жұмабаевалар 2008 жылы солтүстік Қазақстаннан оңтүстікке қоныс аударған. 2012 жылы сол кездегі Сайрам ауданы аумағынан үй салуға жер телімін алған. 2014 жылы үкіметтің шешімімен бұл аумақ Шымкент қаласына қосылып, бүгінде Бозарғыш тұрғын алап аталады. 2019 жылдан бері осы жерде тұратын Жұмабаевалар республикалық маңызы бар қала мәртебесіне ие елді мекенде тұрса да, әлі күнге дейін ауыз судың зардабын тартып келеді. Жазды күні уже 2 рет шақырасың, потому что она бұзылып қалады уже. А жазда уже и несі көбейеді ғой, расходы, да? Потому что жазда душта қабылдайсың, она еще айнып кетеді, уже слизистый болады, ол бочка ғой, күн ыстық ана жерде, да? Ол бізде 4 тонналық, да? 4 тонналық. Такой расход. Жұрттарда вообще ондай бочка жоқ. Ондайда бочка жоқ. Оларда кішкентай, олар постоянно шақырып тұрады. Ал қысты күні біз, мысалы, жетпей қалған кезде, бізге 6000 теңгеге құйып келеді. Потому что қысты күні жолдарын жаман дейді, лай дейді, бүйтіп айналып өту керек біз, оның бәрінің расходы бар деп 6000 теңгені құяды. Жазды күні 4500 теңге құяды. Енді әр айда әр түрлі жұмсалады. Бір күн анау жаздары ыстық болған кезде 3 рет толтырамыз. Енді қысты күні сөздің шындығын айтайық та, қысты күні біз почти мына жерде шомылмаймыз. Суды біз кипятильникпен тефаль чайникпен ысытамыз. Жуыну үшін, бет қолымызды жуу үшін, қолымызды жуу үшін андай умывальник бар. 4 умывальник дейді ма? Бұрынғы умывальник. Бұрынғы СССР сияқты тұрып жатырмыз. Бұрынғы қазақтар СССР сияқты. Хорошо бізде айтады, юрта емес, да? Кір жуу үшін суды тасимыз. Сонымен 2 жылдан бері біз полуавтоматпен жуатын едік. Полуавтоматпен онша қысты күні киім кеппегесін. Қазір енді амалын тауып, мотор қойып, бочкаға суды тасып аламыз, мотордан тартып, сонымен кірді жуып береді. Оны енді по-любому 100% кеппейді ғой. Оны өліп қоямыз үйді влажность көтеріліп кетеді. Бөшкеде сақталған су жазда құрттап кетеді. Тұрғындар амал жоқ, бұзылған суды ішуге мәжбүр. Содан балалар жиі ауырады. Суды сырттан шелекпен таситын әйелдердің денсаулығы да сыр берген. Менің қызым постоянно диарет, так как оно өзі күннің қасында тұр, ол еще железный, металлический. Она же не новая, уже старая. Коррозия болады, құрттайды, тот басады, темірді. Енді скорый негізі шақыруда оңай емес. Біз хорошо, жүзде машина бар, өзіміз барып келеміз, негізі скорыйды бір-ақ рет нәжеге шақырып. Үйді ол шақырып келгенше дейін, то местоположение, ол местоположениемен дұрыс әкелмеген, сонымен 1,5 ба 2 сағат күткөсін қош деп өзіміз апарамыз негізі. Ана асарда уже охранниктер біледі. Бел қалмады. Ол не только су, көмірді тасимыз, оның күлін шығарамыз. Күнделікті сол істеп жатырмыз. Қонақ күтесіздер ме? Жоқ, шақырмаймыз. Какой қонақ? Қандай қонақ? Қысты күні үй суық қой. Біздің үйге қонаққа келмейді ешкім. Келмейді, біз өзіміз ауылымызға барамыз. Біз өзіміз барамыз қонаққа, келмейді. Мұндағы тұрғындар электр желісін өз қаражатына тартқан, ал су құбырын тартып алуға шамамыз жетпейді дейді. Ондаған отбасының қиын жағдайынан хабардар жергілікті атқарушы билік мәселені қызыл сызықта тұрсыңдар деп қысқа қайрады. Бірақ тұрғындар қызыл сызықтағы жерге басқа да құрылыс түсіп жатқанын түсінбейді ал. Қазір проектпен көрсек, сол келетқан жол, олар мысалы біліп тұр ғой, қашаннан бері келетқан жол екен. Ол жолға ана жерге дейін асфальт өсіп қойды, светтерін өткізіп қойды, спорт залды өткізіп қойды. Олар біліп тұр бәрі красный линия екен. Ол кетеді уже. Бірақ не үшін істеп жатыр? Лучше біз хотя бы временно болса да, бізге су әкеп берсе, они же расходуют ол ақшаны, да?
Это, конечно, біздің жұмысымыз емес, но нам обидно, когда они приходят и строят стадионы, когда у нас воды нету. Біз барған кезде бізге айтады, біз бюджеттің ақшасын бекерден бекер құртқымыз келмейді, сіздер красная линия, сіздер сносқа кетесіңдер. Олар құртып жатыр ғой. Біз көріп тұрмыз ғой, бюджеттің ақшасы қалай кетіп жатқанын. Олар и жол соғып жатыр, светті қайтадан өткізіп жатыр, стадион соғып жатыр, барлығын істеп жатыр. Но ол уже кететін жол, кететін үйлер, да? Сонда о жаққа қаражат бөлінеді екен. Бізге сол қызық болып тұр. Судың тапшылығынан амал жоқ, қатты кірлеп кеткеннен кейін барып жуамыз. Одан бері кір болғанша күтеміз, қатты кір болғаннан кейін жуамыз. Қайтеміз енді, күн көрісіміз сондай болып тұр ғой енді. Ауыз судың тапшылығын тартып отырған отбасының бірі жалғыз бастығына Құттықыз Исахова. Ол марқұм күйеуімен бірге бұл үйді тірнектеп жинаған қаражатқа салып, жетпегенін несиеге алған. Мұнда 2019 жылы отбасымен көшіп келіпті. 2020 жылы жан жара қайтыс болған. Кірді 2 аптада бір жуым. Балдады аптасына бір кезде полный жуымдырам. Жаңа басын аяқ. 2-ші аптада уже мен только басын ғана жуып қоям. Үйке менде жаңа су тапшылығы экономдамын керек. Жазды қыстың күні экономдап өлеміз жаңа мұздан. Жаздың күні құрттап кетеді бұл су. Соны да ләж жоқ, суды ішіп отырмыз. Балдарым ішіп орады. Аптасына 2 аптада бір больницаға барып отырмыз. Сосын осы кезде балдарында паразит пайда болды. Жаңағы үлкен нәжісінен майда-майда құрттар. Сөйтіп больницаға барсам, сіз жаңағы дәріні аспандап жазып берді. Оның бірін алсам, бірін алған жоқпын. Өйткені қаражатым жеткіліксіз болған. Өзімде асқазаным ауырады. Өйткені ішкен кезде бізде темір қышқыл болады, бұда ше. Енді таты болғандықтан. Сосын өзім асқазаным осы жиі ауырады. Өйткені кері әсер беріп жатыр бұл су бізге. Құттықыздың айтуынша, Бозарықтың жері мал ұстауға қолайлы, бірақ жерге су таппай отырғанда мал бағу тіпті қиын. Басында менде мал болды, жаңа балдарымыз Тайран, кішкентай 2 балам бар. Жаңағы Тайран өзімнен болсын деді, жаңағында малға асыраған тұғым. Сөйтіп жаңа 2 басты мал болды. Өзім жаңа суды құям, өзіме жеткіземейм, малыма жеткіземейм. Ақыр соңында ол малдармен әбіржіп, жаңа судың тапшылығынан оларды сатып жібердім. Соған мәжбүр болдым судың тапшылығынан. Қаланың бас жоспары бойынша бұл жерде магистральды жол салынып, көп қабатты үйлер түседі екен. Не суы, не газы, не жолы жоқ жерден көшіп кетейін десе, барар жері жоқ. Бәрінің де жалғыз баспанасы осы. Ауыз су жоқ қой, енді біз осылай отырамыз ба? Қалаға кірдік қой біз. Почти айтқанда Шымкенттің мысалы үшін қаласында отырмыз ғой. Үйше Қаратауға қараймыз деп айтсақ, сіздерге неге бұлай шетке келіп, үй суық деді сіздерге. Неге елдің ортасында отырмайсыздар сіздер? Домға күшті жерде отырады мысалшын өздері. Мен қарапайым халықты түсіну керек қой. Отынды жағып үйреніп қалдық. Сол су мәселесін шешіп берсе болды бізге. Сол ыдыс жуамын, сөйтем даны оның шайқаған суын былай банкілерге құйып қоям. Каждый ыдыс жуған сайын. Сөйтем даны гүлдеріме құям. Мен малымды саттым. Енді мыналар кішкене көңілімді көтеріп тұрсын деймін дағыны. Ләж жоқ енді қайна жаңағы ыдысын жуған шайған суына осыларды су қарам. Үстің бұлғама, балшыққыма, кір жуған оңай емес, су тасыған оңай емес. Жарай ма? Бозарғыш тұрғыны Айжан Қуанышбекованың да үлкен уайымы ауыз су. 57 жастағы тұрғын суды көршілері сияқты бөшкеге емес, пластикалық бөтелкелерге, яғни баклажкаға құйып алады. Сондықтан да су жеткізетіндерді жиі шақырады. 2 аптада, 3 аптада бір келеді. Көршілерге су кезде құйып алам, баклажкаға, бачоқтарға құйып алам. Соны жеткіземіз. Өте қиын. Мына заманда свет деген тартып алғанбыз, ортадан ақша жинап. Сусыз, газсыз өте қиын енді 21-ші ғасыр. Мына заманда енді осындай өмір сүрген бізге жасы келген адамға өте қиын. Айтуынша, сапасыз ауыз судан Айжанның да денсаулығы нашарлаған. Өкімет уақытша болса да су берсе екен деген тілегі бар. Үлкен там салып, қора салып, сондай пландарымыз бар, жаңағын қоршап. Оған жаңағындай қызыл сызық 35-ке дейін дейді. 35-ке дейін біз қарап отыра береміз. Сусыз, газсыз, свет енді бәрі мынандай столбымен мынаның өзі құлайын деп тұр ғой. Ағашпен ғана отырғызған, цемент емес. Цемент болса ол көпке барар еді. Мынау жел болғанда қисайып бір жағына кетіп жатыр, мынандай тіреп қойған. Бұның өзін ортадан ақша жинап кіргізген.
сол енді ол қызыл сызық 35-ке дейін ол білмеймін 10 жыл отырамыз ба сонда осылай. Ал мұндағы көп түтіннің қиын жағдайын білетін Шымкент әкімдігі қарастырамыз деумен шектелді. Алдағы уақытта енді бұл кісілердің жерлерін заңдастыру мәселесін қарастыру бойынша біз басқармаға қарастырамыз. Алдын ала қазір енді шешім айта алмаймыз, бірақ мен басшылыққа жеткіземін. Қала басшылығы шешеді. Әкім немесе сол біздің басқарма басшылығы енді. Мінекей, Қазақстанның 3-ші мегаполисі Шымкентте Бозарық 3 шағын ауданының тұрғындары өмір сүруге қажет қарапайым инфрақұрылым игілігінен ада тұрмыс кешіп жатыр. Сапалы ауыз судың жоғынан әсіресе әйелдер мен балалар жапа шегіп, денсаулығы нашарлап барады. Ал бұл қиындықтың қашанға дейінгі жалғасары әкімдіктің әрекетіне тәуелді болып отыр.